жағдайларың жақсымы? Біздің ертегіге қош келдіңдер. Ал, ертегіні бастаймыз ба? Еліміздің Ну ормандарының бірінде көкжал қасқыр өз үйінде өмір сүріпті. Көкжал қасқыр ұлы сондай қонақжай, 8 қырлы, 1 сырлы болған екен. Көкжал қасқыр ұлы сондай өнерлі болғандықтан, қонақтарының да өнерлі, білімді болғанын қалайды екен. Ал балалар, сендердің көретін ертегілерің дәл осы орманда болатын оқиға. Балалар, бізге шетелден қонақтар келіпті. Олар адасып кеткен екен. Күннің суықтығынан әбден толған олар баспана іздеуге кірісіпті. Ой, Алла, қатты қорқып кеттім. Мен қасқырмын, ал мынау менің үйім. Мен осы орманда жалғыз тұрамын. Жалғыздықтан шаршадым. Бәріміз үшін бұл орман, үйіміз үшін біз. Жандарымыз достастан, татулық, береке, бірлік, батырлық, ізгілік, шындық қоламай, табыс пен бірлікте, достықпен астасқан. Балалар, мен бір иіс сезіп тұрмын. Мен тұрамын, мен қасқырмын. Саған не керек? Қасқыр мырза, мен Мини Мауспын. Далада өте суық екен. Сіздің үйіңізде көктемге дейін тұрсам бола ма? Менде өз дәндерім бар, қысқа былай жетеді. Менде өзімнің тамағым бар, өзіме былай жетеді. Қалай екен біздің орман? Суық па? Тоқтай тұр, сенде өнер бар ма? Мен өнерді ұнатамын. Қасқыр мырза, мен ән де айта аламын, би де билей аламын. Қазір сізге билеп беремін. Бізге сенің пиццаң керек емес, бізде қазы және қарта жейміз. Olay bolsa, men o'z o'yinimni ko'rsatayim.
тазаның ішіне не сыймайды? Балалар, сендер білесіңдер ме? Я. Не сыймайды? Қақпағы. Дұрыс айтасыңдар. Ал ендеше мен сұрақ қояйын. Ол піл сияқты үлкен, бірақ оның салмағы жоқ. Ол пілдің көлеңкесі емес пе? Я, дұрыс айтады. Ал ендеше мен сұрақ қояйын. Судың ішінде қандай тастар болмайды? Балалар, мен бұл сұрақтың жауабын білемін. Сендер білесіңдер ме? Я. Қандай тастар болмайды? Құрғақ. Дұрыс айтасыңдар. Я, дұрыс айтасың. Сен нағыз профессор екенсің. Сен көп затты білесің. Я, балалар, профессор қоян көп затты біледі екен. Қалай? Сендерге ұнады ма оның өнері? Я. Біргіземіз